тасқын кезінде баспанасынан айырылғандарға арналған үйлердің құрылысы басталып кетті. Арнайы комиссия тұрғын үйді жарамсыз деп таныған жағдайда жаңа үй салу немесе дайын жылыжайды жылжымайтын мүлік сатып алу ұсынылады. Жалғыз баспанасынан айырылған саяжай тұрғындарына да мемлекет қолдау көрсетеді. Бүгінде құрылысты бастау үшін әкімдіктер жер учаскелерін таңдау жұмыстарын жүргізуде. Қазірдің өзінде Ақтөбе облысында үй құрылысы басталып кетті. Ал Қостанай облысы Арқалық қаласында 27 отбасыға пәтер сатып алынды. Ақмола, Қарағанды, Павлодар облыстарында зардап шеккен отбасыларға жаңа баспана кілттері берілуде.